Хабарымызды жалғастырамыз. Оңтүстік Қазақстан облысындағы 19 ауылда медициналық мекемелер типті ғимараттарда орналаспаған. Сондықтан Бәдібек ауданындағы 5 елді мекенде фельдшерлік, акушерлік қосын салу жұмыстары басталған болатын. Бүгінде соның екеуінің құрылысы аяқталып, нәтижесінде қос бірдей медициналық нысан ел игілігіне тапсырылды. Оның бірі Бестоғай ауылында бой көтерген фельдшерлік, акушерлік бекет болса, екіншісі Боралдай ауылдық округіне қарасы Түйетас елді мекенде ашылған емхана. Заманауи құрылғылармен жабдықталған ғимараттарды салуға облысы қазынадан 40 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Тасқұдық елді мекенде, Бірлік елді мекенде, Жаңаталап елді мекенде үлкен жаңағы фельдшерлік, акушерлік пункттың жұмыстар жүргізілуде. Былайша айтқан уақытта биылғы жыл біздің ауданымыз үшін бір табысы мол жыл болып отыр деп есептейміз. Ауданның барлық көрсеткіштері биыл орындалады деген, индикаторлық көрсеткіштерінің бәрі орындалады деген жобаларымыз бар. Түйестоғай елді мекенінде 430 халық бар, ал мынау Түйетас елді мекенінде 613, екеуі де 800-ге жетпегендіктен Денсаулық сақтау министрлігінің 800-ге жетпейтін елді мекендерде фельдшерлік тірек ашылады. 2018-20 денсаулық бағдарламасы бойынша және де осы жылда жасалып жатқан жоспар бойынша биылғы былтырғы жылы осы жоспарға енген болатын.